Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Бүгін біз белгілі жазушы Олжас Сүлейменовтің Арманжан Байтасовқа берген сұхбатын талқылаймыз. Бұл сұхбатта Олжас Сүлейменовке Украинадағы жағдайға байланысты сұрақтар қойылады. Украинадағы жағдайды айтып келе жатып, Олжас Сүлейменов тіл туралы мәселені қозғап өтеді. У нас тоже есть желающие сделать немедленно Казахстан одноязычным, чтобы все говорили на казахском. Патрули какие-то объявили, ходили. Языковой патруль деп отырғаны, ол жаңағы Ресейдің пропагандистарының аузына салып берген әңгімесі. Ешқандай да языковой патруль болған емес Қазақстанда. Тек қана құқығы шектелген тұтынушылар өзінің құқығы шектелген фактіні бейне таспаға түсіріп, соны YouTube, Facebook арналарына жүктеп отырған. Ол қозғалыстың басшысы жаңағы Қуат Ахметов қазір үстінен іс қозғалып, шетелге кетіп қалған. У нас тоже есть желающие сделать немедленно Казахстан одноязычным, чтобы все говорили на казахском. Казахстан хотят сделать одноязычным, деп айтқаны. Олжас Сүлейменовтің біздің атазағымыз конституцияға қарсы шығып отырғанын деп түсінемін. Себебі біздің конституцияда нақты белгіленген қазақ тілі мемлекеттік тіл мәртебесіне ие болғаны жайлы. Казахском. Патрули какие-то объявили, ходили. Это глупость очередная, потому что каждое государство должно быть многоязычное, если на то пошло. Каждое современное государство. Я знаю только одно государство, Армения, мононациональное. Вот. Ну, много они счастья от этого получили. Сплошные конфликты. И они не живут в Армении, ездят в Россию в основном живут. В Европе, в Америке, да. Бір ұлтты мемлекет деп Олжас Сүлейменов Арменияны мысалға келтіреді, бірақ тағы да басқа бір ұлтты мемлекеттер дүниежүзінде өте көп. Ол мысалға Жапония, Дания, Польша, Германия сияқты мемлекеттер, бір ұлтты, бір тілде сөйлейтін мемлекеттер бізге қарағанда мықты дамып, бізден 5-6 қадам алдыда келе жатқан мемлекеттер. И аульные ребята, которые заполнили Алма-Ату, потому что работы нет в селе. Наше мудрое правительство запретило совхозы, колхозы. Олжас Сүлейменовтің аульные ребята деген сөзінің өзі бір әлеуметтік алауыздықты көтеретін әңгіме сияқты. Бұл тек қана ауылдың жастарына ғана байланысты емес, Олжас Сүлейменов тағы да қазақтың шапыраштыруына байланысты да миға қонбайтын әңгіме айтқан болатын. Соған да назар аударыңыздар. Разбой и прочие поджоги — это эти работники базаров и примкнувшие, может быть. Я не уверен, что были эти примкнувшие, но в основном это организованные племя этим народом шапрашта. Шли просто явные шапраштинцы, наемники. Вот и все. Қазіргі уақытта Қазақстанда шапрашты руынан шыққан 200 мыңға жуық адамдар тұрады. Бұның өзі бір рулық алауыздықты тудырады. Себебі бүкіл 200 мың шапрашты қаңтар оқиғасында лаңкестікпен айналысты деген миға қонбайтын әңгіме. Бұл шапрашты руынан шыққан адамдардың бірі Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев болатын. Бірақ Нұрсұлтан Назарбаевтың билігі жүріп тұрған кезде Олжас Сүлейменов басқаша сөйлеген болатын. В 2010-м Олжас Сүлейменов и еще ряд деятелей Нуротана предложили без всяких выборов продлевать президентские полномочия Нұрсұлтана Назарбаева. Қазір тақтан кеткен президенттің руының артынан осындай сөздер айту нағыз екіжүзділік деп білемін. Осыған байланысты бір орыстардың анекдоты еске түседі. Екі еврей моншаға барады екен. Сөйтсе, бір еврей мойнына крест тағып алған екен. Сөйтсе, екінші еврей: Иосиф Соломонович, вы либо крестик снимите, либо трусы наденьте, деп. Сүндеттелген еврейдің крест таққаны жарамас деген әңгімені
анекдотпен келтірген орыстар осы Олжас Сүлейменов сияқты адамдарды айтқан болу керек. Еліміз, тіліміз де мәңгі болсын. Елбасымыз да аман болсын. Я очень рад и горд, особенно сейчас, когда литература во всем мире переживает кризис, когда писатели вдруг награждают высшей наградой страны. Это одновременно как бы поддерживается и сама литература. Поэтому я благодарен и народу нашему, государству нашему, да и президенту Нурсултану Абишевичу, с которым мы дружим уже 40 лет.